Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Әлихан. Достар, жаңа жылдарың құтты болсын! Маған жаңа жылға дейін 100 подписчик жинап тастасақ, мен үшін бұл өте үлкен сыйлық. Достар, бүгін біз әйнектен жасалған жәшіктерде выживанияны жалғастырамыз. Бұл картада әлі 9 жәшік бар. Осы барлық жәшіктерге барып шықсақ, біз бұл картаны толықтай өттік деген сөз. Ал көп созбай видеомызды бастайық. Бұл үшінші бөлім. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, менде міне біраз блок жинап, керек еместерін лақтырып тастадым. Ана жақтан жүн, ана жақтан ағаш, бәрін жинадым. Енді бізге келесі ана картаға бару керек. Оған барғасын өйстіп ақырындап барамыз. Оған бару біраз уақыт алады. Өйстіп ақырындап барамыз. Оған бару біраз уақыт алады, сондықтан жеткесін кездесейік. Достар, міне, түн батты, мен уже мына жерге келдім. Ой, мына жерге дегенде мына жәшікке келіп жеттім. Кіре салысымен мына жерде көп алмаз және де алтын бар екен. Соны байқадым. Осы жерде осындай ресурстар көп екен. Міне, мынандай бір орман сияқты кішкентай ғана карта. Орман тәрізді осындай ағаштары бар, гүлдері бар, шөптері бар, кішкентай орман тәрізді карта. Өзіме верстак және печка жасап, алтынды балқыта бастадым. Ал мына алмаздан өзіме алмазный кирка жасап аламын. Міне, достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен өзіме алмазный кирка жасап алдым. Және де қазір келесі картаға баратын боламыз, және де келесі жәшікке баратын боламыз. Келесі жәшікке барғасын кездесеміз, себебі былай бір-бір блоктан қойып барған ұзақ болады. Барғасын кездесеміз. Достар, міне, мен келесі жәшікке келдім. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде түрлі-түрлі попугайлар көп екен. Қаз кіріп көрем. Мына жерде жауып қояйын, попугайларым шығып кетіп жүрмесін. Бұл попугайларды үйретіп алуға болады, иә, бірақ қалай үйрететінін білмей жатырмын. Достар, бұларды семенамен үйретуге бола ма деп ойладым. Бірақ та семенамен үйрете алмайды екен, сондықтан да келесі картаға барайық. Бұларды үйретіп көрейін деп едім, бірақ үйрете алмай жатырмын. Және де өлтірсе қауырсындары түседі екен. Кәдімгі тауық сияқты. Бірақ та тек айырмашылығы ұшып жүр және де түрлі түсті. Және де, достар, келесі картаға барғанда кездескенше. Достар, міне, мен дейтін осы картаға келдім, келесі картаға. Көріп тұрғандарыңыздай, Эндер бірдеме дейді. Ой, карта деппін ғой, жәшік. Көріп тұрғандарыңыздай, Эндер бірдеме дейтін жәшік. Эндер сундук. Так. Опа. Мына заттарды ала кетейік. Не? Связа из Низера дей ма? Мынау үшін не? Мынау не, свеча ма, не, не? Стержень дей ма, стержень дей ма? Ал жаңағы затты сындырып алдым, жоғалып кетті ол дейтін жұмыртқа. Дракон жұмыртқасы. Ал мен келесі картаға бара берейін. Достар, міне, мен дейтін келесі неге жәшікке келдім. Мынандай қайтып айтушы еді, мынау сынбайтын болып. Короче, содан жасалған. Мынау сынбайтын болып. Ал мынаны қалай аламыз? Әне, бедрок айтпақшы, иә. Сажын, түрлі-түрлі сажыныстар, сажынстер. Так, бәрін алып алайық. Бәрін алып алайық. Және ана крипердің басын ала алмаймыз бір. Және де келесі Шарға барғанда тағы да видеоны қосамын. Келесі шарда көріскенше. Достар, міне мен дейтін уже мына картаға келдім. Ой, карта деппін ғой, жәшік. Жәшікке келдім. Және де бірдемен дауыс шықты. Мынаның ішінде. Мыналардың бәрі неме? О, мынаны алып алайық. Мынаның не екенін білсеңіздер, достар, комментарийға жазып кетіңіздер. Так, изумруд біраз жиналып қалыпты. Мынау губка ма? Или эндер или. Так. Анау сандық. Мынаны алып алайық. Мынау лақтырса, сол жерден шығатын қойдым мен, телепорт сияқты. Егер де жаңағылардың не екенін білсеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Жаңағынан қарап жіберейікші. Так. Қарап жіберейік. А, жо, жо, ондай емес екен. Достар, келесі картаға кездескенше, келесі картада кездескенше. Достар, міне мен дейтін мына картаға кел, ой, карта деппін, жәшікке келдім. Мындай пирамида сияқты кішкентай бар екен. Міне құм және железо алып алайық. Мына кактусты ала кетейік. Так, енді келесі жәшік. Анау, иә, сосын мына жақта тағы да бір алтыннан не істеген жәшік бар. Соған барамыз. Достар, егер де видео қызық болып жатса, лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі жәшікте кездескенше. Достар, міне мен дейтін келесі жәшікке келдім. Ішінде су және де ана генератор, ана монстр, мобтар шығаратын генератор, және де ана жерде мындай бір кішкентай не сундук. Бірден ішіндегісін бірден алып алайық мына сундукты. Ауа жетпей жатыр, ауа жетпей жатыр. Тез, тез, тез. Тез. Үлгереміз, үлгердік. Кеттік енді ана жерде кішкене алмаз, алмаз ба, не деуші еді мынаны? Тоқта. Не блок деуші еді мынаны? Алмаз емес. Алып алайық. Көреміз. Алмаз емес, алмаз емес. Так. Ауа жетпей жатыр. Шығатын жеріміз қайда? Шығатын жеріміз қайда? Ё-моё, өліп қала жаздадым ғой мына жерде. Кеттік, шығып кетейік, болды. Так, кетпесек болды. Так, енді анау карта ғана қалды, соған барғасын осы картаны өттік деген. Ана картаға барып кіріп заттарды алып қайтайық, кездескенше сол жерде. Достар, міне мен дейтін алтыннан жасалған соңғы стеклянный әйнектен жасалған, ішінде полный алтыннан тұратын, почти полный алтыннан тұратын жәшікке келіп жеттім. Мынау алтындар, ағаштар барлығы алтыннан құралған. Достар, егер де сіздерге видео ұнаса, лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Өз ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер. Осыменен біз дейтін осы әйнектен жасалған жәшіктердегі выживанияны аяқтайтын боламыз. Толықтай осы картаны өттік. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын! Сау-саламат көріскенше!